мемлекет басшысының бастамасымен қолға алған нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында әр өңірде облыстық кәсіпкерлер палатасы арқылы бастау бизнес жобасы жүзеге асып жатырғандығы белгілі. Аталмыш бағдарламаның игілігін теректіліктер де көріп отыр. Сала мамандарының сөзінше, қарапайым тұрғындар, әсіресе шалғай ауылда тұратындар үшін игі бастаманың тиімділігі өте мол. Өйткені бұл жобаға тек жұмыссыздар мен өзін-өзі жұмыспен қамтушылар ғана қатыса алады. Жеке кәсібін ашуға ниеттенгендерге көрсетілетін бұл қолдау соңғы 2 жылда көптеген ауыл тұрғындарының тірлігін тіктеуге сеп болды, дейді Теректі аудандық жұмыспен қамту орталығының маманы Алпамыс Диясов. Нәтиже жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытуға 2017-2021 жылдарға арналған еңбек бағдарламаның екінші бағыты бойынша 2021 жылы республика бюджетінен 153 миллион, облыстық бюджетінен 51 миллион берілді. Ниет білдірушінің саны көп болғандықтан республика бюджетінен қосымша 39 миллион берілді. Бүгін күні 373 адам грант алды. Соның көбі ірі қарамал шаруашылығына. Пилотный вариант ретінде аудан бойынша асыл тұқымды мал басын көбейту үшін малын СПК арқылы алды. Бұл бағдарлама адамдарға өте ұнады. Келесі жылға ниет білдіруші саны өте көп. Мысалы, Өзіңкөл ауылында барлығы ірі қарамал аламыз деп ойлап жүр. Теректі ауданына қарасты Приречный ауылының тұрғындары да еңбек бағдарламасының игілігін көріп отыр. Ауылдағы 16 отбасы биыл грант арқылы асыл тұқымды сүтті сиыр сатып алыпты. Солардың бірі Қанат Қажғалиев. Бұл енді алған балымыз жаңағы орысша айтқанда сементал тұқымы ғой. Нағыз асыл тұқым бұл сүтті мал деп айтады. Мемлекеттің бағдарламасы бойынша алдық осы асыл тұқым симментал малын. Ал осы енді сүт береді деген үміттеміз. Үкіметтің бөлген ақшасы 583 мың деді ме? Сол сосын оның үстінде еще субсидиясында төлеп жатыр. Сол мал тамағын алып соларға жеткілікті шөбін, жемін жаңа. Сондай жағдаймен өмір сүріп отырған жағдайымыз бар. Бұл өзге өңірден келген асыл тұқымдар ғой. Иә, өзге, да. Бұлай енді уже айдың үстінде 2 айға таман уақыт болған бұлар. Қарап отырмыз, жақсы. Сол тағы да берген тауық алдық. Өз басыма грантқа тауық алып, соны өсіріп, жаңағы ярмарка болып апарып сатып жаңа қызығын көріп отырмыз, көп-көп рахметімізді айтамыз. Былтырдан бері бізде ауылымызға 2 жыл болды мемлекеттік бағдарлама бойынша таза су арқылы су кірді. Қазір бәрібір үйде су бар, сонымен қатар көгілдір отымыз келіп жатыр. Біздің округіміз негізгі мал шаруашылығымен және егіншілікпен айналысады. 24 мың гектар жер егілген. Қазіргі таңда бізде 16 грант иесі болды. Оның ішінде атап айтып кетсек 14 тұрғынымыз грант иесі ол 583 мыңға асыл тұқымды сүт бағытында мал алған биылғы жылы. Жұмыссыздардың санын азайту және үйде отырған кісілер өздерінің малдарын басын көбейту болып ең басты себеп сол. Қазіргі таңда Павлодар облысынан бізде асыл тұқымды симментал малына келді. Иә, төскейді толтырып, қой өргізіп, ақбас сиыр асырап, ағарғанын айырған қазақ осы күні шетелден келетін асыл тұқымды Абердин Ангус, Симментал, Герефордты өсіруге әуес. Себебі мемлекет тарапынан төмен пайызбен несие беріп, сүбелі субсидияда қарастырылған. Кезінде одақты етпен қамтамасыз еткен ақбас сиырды қазы өрістен некен саяқ кездестіреміз. Жан-жақты қолдауға ие болып, қазақы түліктің орнын басқан асыл тұқымды ірі қара шын мәнісінде өнім көлемін арттырды, дейді шаруалар. Теректі ауданында асыл тұқымды мал өсіретін 38 шаруашылық бар. Барлығы дерлік етті және сүтті бағыттағы. Облыс бойынша 100-ден асса, еліміз бойынша 1000-нан асып жығылады мұндай шаруашылықтар. Ғылым қарқынды дамыған тұста төрт түліктің де түрленуі заңдылық дерсің. Мал басын көбейту үшін сыбаға алтын асық бағдарламалары қабылданып, төмен пайызбен несие де берілді. Ұмтылыс көп,
ұтылыш жоқ дейді мамандар. Ауданымызда жұмыс жасап отырған 392 ауыл шаруашылық құрылымы бар, жаңа шаруа қожалықтары. Олар биылғы жылы егін егу науқанында 144 мың гектар жерге егін егіп, ауыл шаруашылығы егін алқаптарын әртараптандыру бойынша меморандумды 106% орындады. Сонымен қатар 1 желтоқсандағы аудандағы мал басы саны 50 мың ірі қара бас малы бар, 13 мың жылқы, 63 мың ұсақ мал тіркелген. Сонымен қатар ауданымызда 38 асыл тұқымды мал өсіру шаруашылықтар бар. Теректілік шаруалар мемлекеттен әр ірі қараның басына субсидия алып, шаруашылықтарының ауқымын жыл сайын кеңейтіп келеді. Бұл Шұбарсай шаруа қожалығының меншігі, иесі Талғат Жұмағалиев деген азамат. Жұмысын 2017 жылы бастаған ол, бүгінде 200-ге жуық бас малды бордақылап отыр. Жыл сайын мемлекеттен субсидия алып отыр. Түлік өсіру оңай жұмыс емес, дегенмен еңбек етсең пайдасы да көл көсір, дейді Талғат Жұмағалиев. Соға кешемінің қасында жүріп, ағаларымның қасында жүріп, соған үйренгенбіз біздер. Бұнда енді өзіміздің жеріміз, өзіміздің өлкеміз. Шаруа қожалығын біздер өзім ашқаным 2018-де болды. 100 бас сиыр алып, ол кезде біздерге 1000 гектар жер әкімшілік бөліп берді. Содан қазір біздер 3 жылдың ішінде 500 бас ірі қара сиыр ұстап тұрмыз, 86 бас жылқы. Сол 100 бас алғанда біздер субсидия алдық, ол кезде сатып алғанымыз үшін. Сосын жыл сайын да енді асыл тұқымды сиырларға, біздерде қазір 150 бас асыл тұқымды сиыр бар, соларға 15 мыңнан алып жүрміз. Содан биыл бірінші рет енді бұқаларды тапсыратын болармыз, енді солай ойлап жүрмін. Сайып келгенде мал басын асылдандыру көл көсір пайда. Қажетіне жарата білген адамға үкімет қармақ берді, әрі қарай балықты аулау мен оны қазанда қуыру өз қолында. Нан бәрін біздер енді келгенде дым болған жоқ. Осын бәрін салып, жұмысы өте көп мынан. Жаңадан бастағанда өте екі бас салдық, иә. Мына қоршаудың бәрін өздеріміз салдық. Кеше астауларды орнатып бітірдік. Енді ойлап тұрмын, сонда жерден енді астық өнімдерін тазартатын цех ашып, бөліп зернохранилищесі салып, сол енді егіншілікпен аздап айналысамыз, иә. Ал Өтеповтер әулеті үшін мал шаруашылығы атадан балаға мұра болып келе жатырған кәсіп. Мал шаруашылығы бізге бала күнімізден таныс. Атам, әкем барлығы осы кәсіппен айналысты. Алманың алмағашынан алыс түспейтін секілді бізде ата кәсіпті қолға алып, оны одан әрі дамытуды ойладық, дейді Барқын шаруа қожалығының жетекшісі Асхат Еркінұлы. Негізі бұрыннан ата бабамыздың осы жеті атамыздың екеуі осы аяқта мал баққан кісілер ғой. Біздер сол Өтеп әкемнің аты Еркін, оның атасы Өтеп. Өтеп атамыз осы аяққа келген 65 жыл. Содан ол кісі осы аяқта жылқы баққан, содан кейін барып жаңа қой баққан, қойдан кейін қойды жойып, содан кейін сиыр малын әкелді. Содан кейін атам өмірден озғаннан кейін әрмен қарай балдарды өсіріп өндіру үшін Еркін деген әкем жаңа малды малшы болып қалады. Әкесінің орнына. Содан кейін сол кісінің енді біздің үлкен баласы болған. Жеті атамның екеуі осы жерде мал баққаннан кейін ол да бір Алланың берген бағы болар деп ойлаймыз. Әкең ат суарған құдықтан атың суарып жүрсің. Енді соған мен өзім осы жерде жүрген бақыттымын деп ойлаймын. Біздер көз ашқалы осы малдың арасында кеттік. Сондықтан да осындай бағдарлама бар деп соны енді үкіметтің беріп отқан ақшасы ол. Асхат басшылық жасайтын Барқын шаруа қожалығының құрылғанына 15 жыл болыпты. Байқадық, жұмысында бір ізлік бар. Мемлекет тарапынан берілетін көмектерді пайдаланып, мал басын асылдандыру жұмыстарын қолға алған шаруашылық биыл сыбаға бағдарламасы арқылы мемлекеттен 195 миллион теңге несие алып, Ирландиядан асыл тұқымды ангус сиырларын сатып алыпты. 2006-та бастадық негізі. Өзім жергілікті товарный малмен бастадық. 2021-ге дейін сол малмен айналысып келдік. 2021-ден бастап осы сыбаға бағдарламасын алып 195 миллион теңге ақша алдық. Содан жаңа мал алып жатырмыз. 173 миллион 500 мың теңгеге мына Абердин ангус малын әкелдік.
Бұл дейтін негізі Латвиядан келіп тұр. Біздер Ақмолаға карантин өткізіп Ақмоладан алып келдік. Содан кейін қалған жаңа 195 миллионның қалғанына 121 миллион 500 мыңына біздер дейтін жаңа Гелифорд малын Ирландиямен контракты отырып, соның тек қана 58 бас мал келіп отыр. Қалғаны жаңа жылдан келді, талау берді. Асқаттың айтуынша, жергілікті сиырларды қолдан сұрыптау нәтижесінде пайда болған бұл ангустың терісі қалың болғандықтан Қазақстан климаты қолайлы болып келеді. Жем шөбі суы мол болса, етті болады. Әрі еті мәрмәр тектес. Ірі қалаларда жоғары сұранысқа ие. Етті бағыттағы Герефорд сиыры да Англиядан алып келінген. Импортный болып келген ірі қара экспортқа қолайлы дейді Асқат Аманбаев. Енді тауқыметі көп қой негізі малдың жалпы енді шүкір Аллаға әкеліп жатыр. Ирландиядан бізге Словакияға әкеліп карантин қойды. 28 күн Словакияда болды. Словакиядан мында 5 күн жүріп келді осы жақында. Өздер әкеліп береді. Көлікпен. Иә, біздерге мына Гелифорд малы бір басы 1640 евроға шығып тұр. Біз теңгемен шаққанда 840 мың теңгеге ма шамамен шығады. Бір басы. Иә, бір басы. Сосын транспортировкасы бәрі ішінде. Бізге де осы жерден әкеліп береді біздер. Климаттан ауа райы біздің ауа райға қолайлы сияқты, ешқандай қиындық көрсеткен жоқ, тез үйреніп кетті. Герефорд пен ангусқа неге қызықтың Асқат? Бұлар етті тұқым ғой. Енді Герефорд бұрын біздің жақта болды. Вообще жалпы біздің жақта болған мал ғой, Герефорд ақбас деген, ақбас деген қазақтың ақбасы ғой. Енді ангусты бірінші ұстап көріп отық, ол енді ол жағын көп айта алмаймын ешқандай. Енді жалпы бұл жаман мал емес сияқты, Алланың бұйыртқаны болады. Жерсініп тұр ма? Жерге қолайлы, біздің жерге үйреніп кетті. Азығы қалай? Вообще бұл малға дейтін жақсы корм керек қой. Жаңа бұлар енді сухой шөпті көп жаратпайды жалпы. А енді жаңа биыл бар әзірлегеніміз тамақпен шығады Алла бұйыртса. Келесі жылға 200 гектар жер жыртып қойдық. Соған корымдарын егеміз Алла бұйыртса. Сосын енді әкелгеннен кейін енді осылардың жағдайын жасауға тырысамыз Алла бұйыртса. Бұлар аналық малдар ғой. Бұлар аналық мал, иә. Бұқасын қостық биыл, Алла бұйыртса осы февраль, март айында төлдеу керек. Алла бұйыртса. Басқасында өзің жүрсіз бе, де шаруаларыңыз бар ма? Енді көмекшілеріміз бар ғой, негізі жалпы басында өзім жүремін. Шөп жеткілікті ғой. Шөп жеткілікті, Құдайға шүкір, жинадық. Өздеріңіз жинап шауып алдыңыз. Иә, иә. Өзімізде жинадық, көрші қожалықтардан келісіп жинадық, қайта жинадық, Құдайға шүкір. Былтырғы қарағанда биыл шөп жақсы болды. Енді барын жинадық. Жалпы қыста ондай жеңіл өтіп жатыр ғой. Қазір ондай әлі дұрыс қарта жоқ. Асқат, мен байқап тұрмын, сонда сіздің шаруашылығыңыздың өркендеп дамуына мемлекеттің үлкен бір өде көмегі бар сияқты, иә? Иә, иә, үкіметтен сол ақша алып әрмен қарай дамытуға. Негізі жалпы өзіміздің товарный малмен де осы уақытқа дейін ұстап келдік қой. Өзіміз осы жігіттер бар, өзіміз бірге бас. Но енді үкіметтің беріп жатқан ақшасы, жаңағыдай бағдарламасын соны әрмен қарай қарайық енді. Бәрі сол ана малды да ұстап отыр. Мына малды да ұстап қарайық деген оймен бастадық кен. Жалпы қолайлы енді кішкене енді қазір жалпы жастар мал жағына көп бет бұрмайды ғой. Кішкене қиындығы көп деу ғой енді. Енді біздер бәрі ана малды ұстап отырғасын, мынаның бәрімен қарай қосымша ұстайық деген оймен алдық қой. Суы мол, шөбі шүйгін бұл мекенге асыл тұқымды мүйізді ірі қара тез бейімделеді. Асыл тұқымды сиырлар өзге шаруашылықтың төрт түлігі секілді үнемі қорада жүрмейді, жаз бойы жайылымда болады. Сондықтан болар шаруашылықтың ет және ет өнімдеріне сұранысы да жоғары. Әрі ангус тұқымды ірі қара тәулігіне 1 килодан астам салмақ қосады дейді шетелдік малды әбден зерттеген Асқат Аманбаев. Ауыл шаруашылығы енді жақсы ғой. Енді бейнет көп дейді, но енді бейнетсіз енет болмайды. Енді қолдан келсе сол көбейтіп әрмен қарай өсіріп өндіріп, енді біздер мысалы біздер әкелгенмен оны ертең жас жігіттер қожалық ашып отса осыдан аналық алады, аталық алады. Кішкене біреуге де көмегіміз тиісін деген оймен ғой енді. Енді болмасын дейтін, оңбасын дейді. Аллаға шүкір. Ертең бір 2 жылда төл беріп отса, неге жастар может бастап отса алады ғой. Бейнет демекші осы шаруа қожалығы басындағылар мал бағытын бақташтап қояды жаздарда. Негізі қазір жалпы атқа мініп мал қарайтын кісі жоқ шыны керек. Сосын электропастуққа көшіп отыр ғой қазір көбі. Сіз ше? Енді бұйыртса биыл планда отырмыз сол мына егістік шөп өсіріп жатсақ жаңағындай азын шоғын қоршап соны. Соған көшетін бармыз жалпы енді. Ыңғайлы сияқты сол. Ыңғайлысы сол ғой негізі. Қоршаулы тұрады малың ішінде. Сосын жаңағы жаман ауру сырқаудан аман болады, жаңағы малға қосылмайды ғой бөтен малдарға. Жалпы негізі дұрыс, енді оған үкіметтен қолдау болып отырса соған кірісеміз Алла бұйыртса.
Я шаруашылық елерінің кәсібін дөңгелете алуы сыбаға секілді мемлекеттік бағдарламалардың арқасы. Бастаған істің нәтижелі жүруі шаруаның да басқаның да көңілін жайлетіп отыр. Төрт түлікті тіршілік көзетіп балаған Асхат осылайша шаруасына жаңа бетбұрыс әкелуде. Бұрынғыдай жайлау төсінде маңғырта мал айдап, оның бабын жасауға ерекше көңіл бөліп отырғаны да көңіл қуантады. Сыбағадан сыбағасын алып, шаруашылығын дөңгелеткен Асхат секілді шаруа азаматтардың жұмысы да көпке үлгі болса керек. Ең бақыт деген еңбектің асында. Қалай еңбек етпесе солай бақытты болсаң. Бақыт еңбек еткенге басын иеді. Қазақ атам қазақтың сөзінің бәрі еліктен еткен сөздер ғой. Біздер енді сол сөзді дұрыстап, жаңа аталарымыз салып кеткен жолдан шығып кетпей, солмен жүрсек, соның өзі бізге жол салынып тұр ғой, не жалпы. Біздер содан шықпауымыз керек қой. Сол-солымен жүрсек дұрыс жүреміз. Малдың арқасы ғой, ол енді әрмен қарай істейім деген кісілерге бар ғой, жалпы беру үкімет беріп отыр ғой. Қолдау көрсетіп отыр. Субсидиясын алып отыр. Иә, субсидиясын беріп отыр. Құдайға шүкір. Ең тек қана еңбек ету керек бізге, болды әрмен қарай. Ал адам жақсылыққа тез үйренеді. Ұялы байланыс жүйесі қазір күнделікті ең қажет сұраныстың біріне айналды. Әсіресе пандемия кезінде халық көп шаруаны қашықтан бітіруге әбден үйреніп алды. Осындай кезде ауылдық жерде ұялы байланыс нашар болса, жүйені жөндей түтетін мәселе де осы болды. Теректауданның Ақсуат ауылы шам жарығы түбіне түспей тұрған байланысы нашар ауылдың бірі еді. Мұнда 628 оқушылық 2 орта мектеп, 100-ге жуық бүлдіршін оқитын 2 бастауыш мектеп бар. Мектеп ғимараты күрделі жөндеуден өткен. Табысты кәсіпкерлер белгілі май зауыты да осында. Ауылдық округте ауызсу құбыры, электр желісі, газдандыру және жол құрылысы мәселелері шешілген. Күре жолдың бойында орналасқан жайықтың жағасында тұрған әсем ауылдың бір кемдігі дәл осы байланыс болатын. Жақында ауыл тұрғындарының қолдауымен округ басшысының бастамасымен ұялы байланыс мұнарасы орнатылды. Әрине, оны мен ұйымдастырушы ретінде халық қолдап, жеке кәсіпкерлер қолдады, жалпылама халықтан қаражат жиналып, осы күнге нәтижесін көріп отырмыз. Енді сайлау алды бағдарламамда осы байланысты орнату болған. Енді өздеріңізге мәлім, пандемия уақытында жаңағы онлайн сабақ кезінде осы жерде көптеген қиындықтар туғызған. Сол кезде жаңағы республикалық арналарда, облыстық арна, басқа да бұқаралық ақпарат құралдарында осы Ақсуат елді мекенінде жаңа байланыс жоқ деген сыни пікірде материалдар жарық көрді. Енді бүгінгі күні қаланың қасында 25 километрде орналасқан Ақсуат ауылдық округінде барлық инфрақұрылым тартылған, жол мәселесі шешілген, ауыз су мәселесі шешілген, электр жарығы бар. Енді осы мектебіміз күрделі жөндеуден өткен, осы Ақсуат ауылына ең керегі осы байланыс мәселесі. Күні бүгінде осы Қазақстан Республикасының 30 жылдығы мерекесі қарсаңында бұл мәселеде шешімін тауып отыр. Бюджеті шағын, қысқа жіпте күрмеуге келмейтін ауыл үшін биіктігі 24 метрлік мұнара тұрғызу оңай болған жоқ. Әлдебір мекеменің қолданылмай жатқан мұнарасын тауып, келісіп, оны жергілікті кәсіпкерлердің көмегімен ауылға жеткізіп көтеру үшін ауыл басшысы біраз еңбек жасапты. Біздің ауылымыз өте жақсы, әдемі, және біздің ауылымызда бәрі де бар. Бізде 2009-дан бастап газ өткізілді, одан кейін бір 4 жыл бұрын бізде су өткізілді, одан кейін жолымызды да жасап берді, керемет еді. Бірақ ең бір негізгі бізде жетіспейтін нәрсе ол желі болған жоқ, біздерде интернет ұстамады. Өте ұят нәрсе деп ойлаймыз, өйткені қаланың қасында тұрамыз. Қаланың қасында тұрып, біздерде ешқандай интернет ұстамады. Мен мектеп мұғалімі ретінде өте қиналдық. Біздер мектепте өте мұғалімде қиналдық, өйткені бәрі желіге байланысты, бәрі интернетке байланысты. Және студенттеріміз қиналды, өзінің сессияларын тапсыра алмай. Ауылдың тұрғындары да бәріне де керекті нәрсе қойды. Сондықтан осы жанайқай естіліп, бүгін кереметті бір әсерлік күн біздерде. Осы вышкамыз орнатылып, бәріміз қуанып жатырмыз. Өйткені арамызда бізде патриоттар да шықты. Патриот адамдарымыз в лице Гусмановы Алимы және оның баласы Алибек деген екеуі осы жүгіріп, бәрін
қол жинап, ел ақша жинап дегенде барлық нәрсені жасап, осы керемет нәрсе орнатылды. Және біздің жаңа әкіміміз, осы бұйылғана тұрған, өзіміз таңдап алған әкіміз көп көмек көрсетті. Өйткені мына Вышканың өзін сол кісі тауып, өзі шауып жүріп, жаңағы қолдап біздерді осы қуанышқа жеткізді. Біздер бәрімізде енді мына ел болып жиналып тұрмыз, бәріміз қуанып жатырмыз. Бәрінде 4G деген ұстап тұр. Қазір желіміз өте керемет жұмыс жасап тұр. Зерттеулер көрсеткендей, бүгінде жартылай фабрикаттарды тұтынатын адамдардың саны жыл сайын артып келеді. Ең танымал жартылай фабрикаттар, тұшпара, самса секілді тағамдар. Ал оларды дайындау соңғы кезде өте оңай, ешқандай күрделі инвестициялар қажет болмайды. Және мұндай өнімдерге деген сұраныста үнемі жоғары. Сондықтан тұшпара бизнесі сұранысқа ие және жақсы пайда әкеледі. Бұл цехтің ашылғанына бір жыл болды. Пандемия кезінде ашылып, содан кейін былтырғы сентябрьден бастап жұмыс істеп жатырмыз. Цехта 8 адам жұмыс жасаймыз. Бұнда деген пельмендер, фрикадельки, манты, котлеты, соның барлығын шығарамыз. Халыққа қолайлы бағада сатылады. Барша Оралға, Спасёпнойдың айналасында, алыс ауылдарға да бізде доставщик бар. Солармен жұмыс жасаймыз. Жіберіледі солай товар. Күніне қанша килограмм өнім дайындап тұрсыз? Күніне мына аппараттан біздер деген 250 килограммдай пельмен шығарамыз. Сосын 20-30 килограммдай жаңа басқа нелер шығарамыз. Өнім түрлері? Иә, басқа өнім түрлерін шығарамыз. Аппараттың көп көмегі болып тұр ғой? Көп көмегі болып тұр. Пельмен жасауға көп көмегі бар. Нанды қолдансыздар ма? Жоқ, аппарат өзінің де аппараты бар. Қолдан илейді, сосын ана жерде тағы аппарат бар, ол сат. Сұраныс көп, заказ көп, кейде үлгере алмай да жатамыз. Сол кезде жұмыста кішкене кешігіп қалып, сөйтіп не істеп жүреміз. Азанда таңертең ертемен келіп, негізі 8-ден 6-ға шейін жұмыс. Бұйырса тағы да жаңа аппараттар әкеледі деп жатыр. Басында дұрыс жасамағанда қолдан жасайтынбыз пельмендердің барлығын. Нанды қолдансыздар? Жоқ, аппарат сап, пельмендерді қолмен лепкі жасайтынбыз. Қазір әйтеуір жақсы болды. Иә, мамандардың айтуынша, тұшпара өндіру аса көп шығынды талап етпейді және дер кезінде қайтарымы да болады. Дайын өнімді азық-түлік дүкендеріне өткізіп отырған кәсіпкер цехта техникалық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етіп, жұмыс күшін де жеңілдетіпті. Ал жаңа жыл қарсаңында Теректі ауданына қарасты Кемер ауылының тұрғындары зор қуанышқа кенелді. Осы ауылдағы 500-ге жуық аула нұрлы жер бағдарламасы аясында ауыз су жүйесіне қосылды. Су тарту бекетінің құрылысына 281 миллион теңге бөлініпті. Тиісті жұмыстар мамыр айында басталып, күзде аяқталды. Қазір бұл жерде әрқайсына 100 текше метр су сиятын екі резервуар салынған. Су жүйесін тарату автоматты түрде басқарылады. Оператор агрегатты басқарып, апатты жағдайда не істеу керектігін арнайы мамандардан үйренген. Бүгінде тіршіліктің нәрі әрбір үйге жеткізілген. Су бірнеше сүзгіден өтеді, сондықтан сапасы да өте жоғары. Салтанатты шараға арнайы қатысқан Теректі ауданының әкімі Тілек Қабыл Габдушев судың да сұрауы бар екендігін айтып, үнемдеп пайдалануға шақырды. Әрине барлық жағдайды бір күнде жасауға мүмкін емес, барлығы кезең-кезеңмен жүзеге асты. Ауданымыз бойынша қазіргі таңда 62% осындай таза сумен қамтылып отыр. Енді сіздің еліңізге де, сіздің ауылыңызға да осындай игілік жетіп жатыр. Баршаңызды осындай қуанышты күнмен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының осы саясатты жалғастыруының арқасында, өзіміздің ауызбіршілігіміздің арқасында осындай жақсылыққа бүгін к